Қазақстан премьер-министрі Олжас Бектенов облысқа жұмыс сапары барысында бірқатар кәсіпорындарды аралады. Сонымен қатар облыс орталығында жаңадан салынып жатқан өткелдің құрылыс жұмыстарын көрді. Өңірге сапармен келген премьер-министр Олжас Бектенов Петропавлдағы солтүстік фанер комбинаты жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне барды. Бұл кәсіпорын жылына 30 мың текше метрден астам өнім өндіруге қауқарлы. Былтыр зауытта ламинатталған фанера 4 миллиард теңгеден астам қаражатқа өндірілген. Бұл өткен жылдармен салыстырғанда 32% артық. Наше предприятие. Кәсіпорын тәулік бойы жұмыс істейді. Зауытта 250 жұмысшы қызмет етеді. Орташа еңбекақысы 250 мың теңгені құрайды. Алдағы уақытта ламинатталған бөлшектер тақтасын шығаруды да жоспарлап отырмыз. Қазір жаңа зауыттың құрылыс монтаждау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қажетті материалдар Қытай, Түркия және Жапониядан әкелінетін болады. Жаңа зауытқа қойылатын жалпы инвестиция құны 8 миллиард теңге. Кәсіпорынның құрылысы жаңа 300 жұмыс орнын ашуға мүмкіндік береді. Кейіннен үкімет басшысы облыс орталығындағы Авагро жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің кәсіпорында ауыл шаруашылығы техникасын шығару процесімен танысты. Бұл әсіресе көктемгі егіс жұмыстарының басталуы қарсаңында өзекті. Кәсіпорында тіркемелер, өздігінен жүретін бір күш техника, сыйымдылықтар, тасымалдау блоктары және тағы басқа өнімдердің кең желісін өндіру жолға қойылған. Саладағы өндіріс көлемі 5 жыл ішінде заттай мәнде 304%. 2019 жылы 4-2 мыңнан 2023 жылы 17-2 мың бірлікке дейін өсті. Бұл ретте жергілікті қамту үлесі 70%-ға дейін жеткізілді. Былтыр ферма 250 шақты тіркемелі және өздігінен жүретін су сепкіш техникасын шығарып сатқан. Мы сделали вот такие комплексы. Біз заманауи тасымалдаушы кешенде шығара бастадық. Бұл қазір өте бәсекеге қабілетті техникалардың бірі. Бұл кешенді КамАЗ-ға орнатуға да болады. Және тіркеме ретінде де пайдалана алады. Бізде қазір 150 шақты жұмысшы бар. Орташа еңбек ақылары 200 мың, 200-250 мың теңге. Авагро серіктестігінің ауыл шаруашылық техникасы көбіне солтүстік Қазақстан облысы мен Қостанай, Ақмола облыстарында сұранысқа ие. Кәсіпорын өнімдерін көріп шыққан премьер-министр салалық министрліктерге аталған жұмыстарды жеделдетуді, яғни техниканы жаңартуды қажет ететін шаруашылықтарды отандық өндірушімен байланыстыруды тапсырды. Премьер-министрдің келесі нысаны сүтті қайта өңдеу саласындағы отандық жетекші кәсіпорындардың бірі Масладел Петропавловск жауапкершілігі шектеулі серіктестігі болды. Кәсіпорын 20 жылдан астам уақыт бойы табысты жұмыс істеп келеді. Өткен жылы мұнда 104,8 мың тонна дайын сүт өнімі немесе еліміздегі жалпы көлемнің 11,5% өндірілді. Очень обширный спектр у нас разновидностей молока. Бізде сүттің майлылығы 3-2, 2-5, 6%-ды құрайтын бірнеше түрі бар. Біз кілегей әртүрлі майлы қаймақ концентрат шығарамыз. Кәсіпорында 681 адам жұмыс істейді. Өнімдеріміз темір жол арқылы тасымалданады. Өзіміздің кәсіпорынға тиесілі 117 вагонымыз бар. Сүт Қазақстанның барлық қалаларына жеткізіледі. Үкімет басшысы сонымен қатар жұмысшы кентімен облыс орталығын байланыстыратын темір жол арқылы өтетін жол өткелінің құрылысымен де танысты. Өткелдің жобалық қуаты 1-2 шақырымды құрайды. Құрылыс жұмыстары былтыр қыркүйек айында басталған. 2025 жылы өңір тұрғындарының игілігі үшін пайдалануға беріледі деп жоспарланған. Жаңа жоба 1961 жылы салынған жол өтпесіндегі жүктемені азайтып, кейіннен күнделікті қозғалысты тоқтатпай, күрделі жөндеу жүргізуге мүмкіндік береді. Жалпы жаңа жол өтпесінің ашылуы ірі көлемді жүк көлігі қозғалысын жаңа көпірге бағыттап, сондай-ақ ескі көпір арқылы жеңіл көліктер мен автобустардың еркін қозғалысын қамтамасыз етуге жол ашады. Жобаға Бука жауапкершілігі шектеулі серіктестік жауапты. Проблем нету, рабочих 40. Өткел құрылысында қазір ешқандай қиындық жоқ, жұмысшылар жеткілікті. Келетін техниканы есептемегенде 40 адам жұмыс істейді. Қазіргі уақытта біз темір бетон конструкцияларын салып жатырмыз. Жұмыс кестеге сай жүріп жатыр. Олжас Бектенов жол көлік инфрақұрылымы үкімет жұмысының басымдықтарының бірі екенін атап өтті. Биылдың өзінде өңірде республикалық және жергілікті маңызы бар ортақ пайдаланылатын автожолдарды салуға және жөндеуге 39 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Жансая Қайыпова, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.